14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Бесіктің бала денсаулығына пайдасы. Қарапайым ыдысты әрлеудің түрі. Массаждың түрлері. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Бала адамның бауыреті. Кез келген ата-ана өз шаңырағында шыр етіп дүниеге келген сәбиге ең жақсы есімді қоюға тырысады. Негізінен, жаңа туған сәбиге есім таңдауда қазақтан дана, қазақтан шебер халық жоқ. Алайда, әрбір ата-ана баласына ат қоярда, өзіне жүктелер жауапкершілікті жете сезініп, оған сақтықпен қарағаны, он ойланып, он толғанып барып қана жүрегі қалаған есімді сәбиіне қойғаны абзал. Өйткені, есімнің адам өміріне ықпалы айрықша. Әмина сенімді адал деген мағынаны береді. Қазақ танымында сенімділік өте маңызды қасиеттердің бірі. Сондықтан бұл есім халық арасында кең жайылған. Әмина есімінің ең бірінші ислам дінімен байланысты келгенін айта кеткен жөн болар. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, анасының есімі Әмина болған. Сонымен қатар Әмина Ерқожа қызы Өмірзақова. Қазақ киносының анасы атанған. Тақиялы періште киносында Тайлақтың анасын сомдаған белгілі киноактриса. Аңсар көмекшілер, қолдаушылар, жолсерік деген мағынаны білдіреді. Мадинаның тұрғылықты халқы Алла елшісі мен оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Оның сахабалары қоныс аударып келгенде, ислам дінін қабылдап, оларға пана тауып берген. Тіпті пайғамбар оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Басқа адамдар бір жолмен жүрсе, аңсарлар келесі жолмен жүрсе, мен аңсарлардың соңынан барар едім деген болатын. Әли биік асқақ дегенді білдіреді. Әли ибн Абу Талиб көзі тірісінде жәннатпен сүйіншіленген 10 сахабаның бірі. Ардақты пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын қызы Фатиманың жары. Тәрбие қай кезден басталады? Ана тәрбие мектеп болғандықтан, ана бірінші өзін тәрбиелеп алған дұрыс. Өйткені ананың бойындағы қасиет балаға дарыйды. Негізі тәрбие жатырдан басталады. Сондықтан жүктілік кезінде анаға күйзелуге, ашулануға болмайды. Өйткені ол балаға тікелей әсер етеді. Жүктілік кезінде әкенің қолдауы ерекше. Барынша жұбайының көңіліне қарап, сонымен қатар бала тәрбиесі үлкен бір құлым болғандықтан ата-ана үнемі ізденісте болған абзал. Бесік жырының балаға әсері қандай? Бесік жыры балаға берілетін алғашқы тәрбие. Өйткені анасының табиғи үні баласының құлағына сіңіп өседі. Ешқандай әуен болумен теңеспейді. Қазіргі жастарға теледидардан көрі, телефондағы әуендерден көрі табиғи үнімен әлдилеп бесік жырын айтып тәрбиелеуге кеңес беремін. Баланы қанша жасқа дейін емізген абзал? Шариғат бойынша баланы 2 жасқа дейін емізу керек деп айтады. Бірақ ана сүтін емуге шектеу қоймау керек шығар. Оның артықшылығы ана баланы бауырына басып емізіп отырғанда анаға да балаға да ерекше әсер етеді. Баланы бауырға басқан сайын ананың мейірімі арта түседі. Баланың да бауырмал болып өсуіне ықпал етеді. Жалпы емізуі мейірімдікке тәрбиелеудің бір жолы. Сәбиге қосымша тамақ берген дұрыс па? Негізі қосымша тамақты мүмкіндігі болса бермей қойған дұрыс. Қанша дегенменен ананың сүтіне жетпейді. Құрамында қоспалар болуы мүмкін. Бірақ әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Кейбір аналардан сүт шықпай жатады. Ондай жағдайда табиғи сүттерді берген дұрыс деп ойлаймын. Ешкінің, сиырдың сүттерін. Не дегенмен, дүкендегі сүттерден
әлде қайда таза, табиғи болады. Мысалы, мен өз немеремді шайлығынан бастап, ешкім сүтін мен асырадым. Аллаға шүкір, қазір немерем төртке келді, басқа балалардан кем емес, чауып жүр. Ертегі естіп өскен баланың ерекшелігі қандай? Ертегі естіп өскен баланың ойырысы кең болады. Бүгін қараны, жамымен жақсыны ажыратып үйренеді. Ертегіні тыңдап отырған бала айтылып жатқан оқиғаны көз алдына елестетіп отыру арқылы қиялға еріп береді. Соның әсерінен ойлау қабілеті дами түседі. Ертегі баланың ойырысын дамытып қана қоймай, ұлттық тәрбиеге баулиды. Құрметті көрермендер, бүгін мен сіздерге мынандай қарапайым ыдыстан мынандай әдемі ыдысты жасауды үйретемін. Ол үшін бізге ыстық желім және де кердеге арналған бахрама қажет болады. Біз қазір осы бахраманы былай ыстық кілеммен жапыстырып шығамыз. Ал енді бастаймыз. Ыстық желімді ақырындап мына жаққа жағамыз. Осылай жағып, былай ары қарай да солай жалғастыра береміз. Осылай көп-көптен. Ыстық желімді қолданған кезде абай болу керек, себебі қолымызды күйдіріп алуымыз мүмкін. Аналардың мейрамы болған кезде не сыйларымызды білмейміз, сондықтан осыны жасап анамызға сыйласақ болады. Бұндай сәнді ыдыстар дастарханымызды ашады. Бұл ыдыстарға мен анамның пісірген тәтті тоқаштарын қоямын. Және де торттарында. Бұндай ыдыс жасау небәрі сіздің 10 минутыңызды алады. Бұндай ыдысты жасау өте оңай. Ең бағалы сыйлық бұл біздің қолыңнан жасаған сыйлық. Аналарға, апаларға осындай сыйлықты жасауға болады. Бұндай сыйлық оларға өте ұнайды деген сенімдемін. Бос уақыттарыңызда осындай қолөнермен айналысыңыздар. Ол миларыңызды тынықтырады. Мінекей болдым. Біздің сәнді әрі әдемі ыдысымыз дайын болды. Енді ыдысымызды былай аударып алып, мынау кішкентайын жапыстырамыз. Ыстық клейді астына ақырындап жапыстырамыз. Мінекей дайын болды. Ал енді мен бұны анама сыйлаймын. Бұндай әдемі ыдыстар тез келген дастарханды ашады. Бұндай ыдыстарға мен мынандай әдемі бәліштерді қоямын. Тортты да қойсам болады. Немесе бұларды былай да қоюға болады. Және де тортты да тура осылай қоюға да болады. Өте әдемі болып шықты. Сау болыңыздар! Адам қашанда денсаулық пен оны нығайтуға ерекше мән береді. Ең танымал рәсімдердің бірі массаж, яғни уқалау. Бұдан бұрын бұл қызметті тек медициналық мекеме мамандары ғана жасауға құқылы болатын. Ал бүгінде бәрі басқаша.
Укалоо боюнча кызметти кез келген укалоо салондары, студиялар, сулуулук салондары менен фитнес орталыктар көрсөтө берет. Массаждын түрлөрү кандай? Массаждын түрлөрү өзү көп адамдарга маалым. Анын медициналык массаждын түрлөрү, эмдөө массаждын түрлөрү бар. Жанагыдай косметикалык массаждын түрлөрү бар. Яғни нүктелік массаждың түрлері бар. Нүктелік массаждың түрлерінің өзінде тежегіш нүктелік массаж және де қоздыру нүктелік массаж. Ошатқан точечный массаж деп айтып жатады сол сияқты. Яғни біздің орталығымызда біз емдеу массаждың түрлерін, лечебный массаж өте көп қолданамыз. Емдеу массаждың түрлері, яғни оның аты айтқандай, бұл өте күрделі массаждың түрі. Оған арнайы дәрігер маман бұны тағайындайды. Арнайы науқастарға және де оның ауруының түріне байланысты тағайындалады. Яғни емдеу массажын жүргізетін маманда арнайы сертификаттанған лицензиясы бар, арнайы білікті маман болу өте міндетті. Массаж адам денесіне мөлшермен берілетін механикалық тітіркендіру. Массаж өкпедегі зат алмасуды үдетеді. Тыныс алу үшін оның тереңдігін, жиілігін, өкпенің қимылын, кеуде қуысының демалуға дұрыс қалыптасуын реттеп, бір жүйеге түсуге үлкен көмек көрсетеді. Адам денесінде болып отыратын зат алмасудың бәріне әсер етеді. Арнайы массаж жасау арқылы дерттен айығуға бола ма? Яғни бұл массаждың түрі біздің айтып жатқан емдеу гимнастикасы бар, дәрі-дәрмекпен емдеу, физиотерапиямен де сол бүкіл емдеу түрлерінің қосымша ретінде қолданады. Яғни арнайы массаждың түрімен емдік массаж тек қана сонымен ғана емдей алмайды, өйткені осындай бірнеше емдеу түрлерімен қатар жүрілетін, яғни бір-бірін толықтырып отыратын емдеудің түрлері. Яғни бұл емдеу түрінен кейін адамдар өзі арнайы толық деңгейде өзінің бүкіл ауруынан айығып шығуға ықтималдылығы жоғары. Ұйқы бұзылғанда адамның берекесі қашып, еш нәрсеге қабілеті болмай, жылдам шаршайды. Массаж жасаудың жолдарына тоқталып өтсеңіз. Адамның өзіне жасай алатын массаждың түрі бар, яғни дененің ерте қартайып, солып кетпеу үшін белгілі бір тонуста денені ұстап тұру мақсатында, сол мақсатында жасалатын массаждың түрі ол жаңа гигиеналық. Одан бөлек нүктелік массаж деген жасалады. Ол нүктелік массаж ол өте маңызды массаждың түрлерінің бірі. Нүктелік массаждың өзінің екі түрі болады. Тежегіш нүктелік массаж және де қоздыру нүктелік массаж деп аталады. То есть тежегіш нүктелік массаж дегеніміз ол дененің арнайы бір ауыратын бөлігін былай айтқанда босаңсыту, расслабляющий деп айтады, босаңсыту мақсатында. Ол жерде мысалға бір нүктені ұстай отырып, бір нүктені бір жарым минут саусақпен басып отырып, бұранданы бұрағандай оңға қарай бұрайды және де сол мезетте қайтадан солға қарай бұрайды. Дәл осы процесті 3-4 мәрте қайталап отыру мүмкін. Бұл, яғни, белгілі бір денедегі ауырған бөлікті босаңсыту мақсатында. Және де нүктелі массаждың өзінің жалпы тағы да екінші түрі бар, ол қоздыратын нүктелі массаж деп аталады. Ол, яғни, денедегі бір бөлікті қатайту мақсатында, бұлшық еттерді қатайту мақсатында. Яғни, ғалымдардың қазір зерттеуі бойынша 495 нүкте бар адамның денесінде. Бірақ оның 140-150 ғана нүктелік массаж жасайтын мамандар 140-150 ғана біз қолданамыз. Яғни оның өзінде де кейбір нүктелер қолданылмай кететін жағдайларда болады дейді. Өзіңіз қарап ойлап барыңыз, егер де біз адамның 495 нүктесінің барлығын егер де ғалымдар зерттеп ашатын болса, ол кезде ол массаждың түрі өте қатты дамып кетуі мүмкін еді. Яғни ол жаңағы 140 нүктенің өзінде арнайы мамандар арнайы білу керек, қай нүкте қай жерде орналасқан және қандай нәрсеге жауап беретін. Соған байланысты ол негізі көбінесе былай айтқанда спортшыларға арнайы қолданылады. Яғни дереу бір бұлшық етінен қандай да бір травма алып қалған жағдайда, жарақат алып қалған жағдайда сол моментте бір нүктені бірнеше мәрте ұстап, бір нүктені ұстап алып, бетіп бір 20-30 рет дірілдету арқылы, осы процедураны 3-4 рет қайталау арқылы жасалатын массаждың түрі. Яғни ол спортшыларға көбінесе қолданылады. Ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын қарастырайық. Келесі бағдарламада жүздескенше.